Сәлем, Сағыныш. Қалың қалай? Сәлем. Жақсы, бұл кім екен? Сіздің номеріңізді Бақыт деген құрбыңыз берді. Біздің өнім сіз үшін өте пайдалы болады деп айтты. Біз ең сапалы табиғи косметиканың барлығы тек бізде ғана. А, жоқ. Мен ондайға қызықпаймын. Ештеңе де керек емес, рахмет. Гүл сыйламады ма? А? Сүйіктіңіз бүгін сізге гүл сыйламады ма, деймін? Иә. Сіз не деп? Гүл алмағаныңызға да біраз уақыт болған сияқты. Онда бағалы тастар бар, алқа мен қымбат көлікті айтпай қойса да болатын шығар. Сіз не деп? Түсінбеймін. Сізді аруға қалайша сыйлық жасамауға болады? Тым болмаса көркіңіз одан сайын ажарлана түссін деп, опа-далап алып берсе де болады ғой. Солай ма? Одан ол кедейленіп қалмайды. Тыңдаңызшы, Сағыныш. Жақын арада синоптиктер күн қатты ысиды деп жатыр. Иә, ондай кезде дұрыс бетіңізді дұрыс қорғамасаңыз, ультра күлгін сәулелер қап-қара дақтар қалдырады. Ойнауға болмайды, Сағыныш. Солай ма? Сол себепті Бақыт құрбыңыздың ұсынысы бойынша сізге жеңілдік жасағым келеді. Иә, тек сіз үшін. Бірақ бүгін біздің кеңсеге келіп, алғашқы косметологиялық процедураны көруіңіз керек. Әйтпесе кеш болып кетеді, Сағыныш. Иә. Бар болғанда біздің есеп шотқа 35 мың сала саласыз, болды. Басқа ештеңе керек емес. Жарайды қазір. Жақсы. Қазір саламын. Күтеміз. Сау болыңыз. Сенің түріңе қарап ақ бәрінді түсінуге болады. Миыңды әбден аштырып жетті ғой. Жоқ, жаңағы жігіт мен үшін ғана жеңілдік жасап отыр. Қарашы қандай жақсы адам. Тек сен үшін. Көзіңді аш, Сағыныш. Ол сен үшін ғана жасайтынды. Сен оған кім едің? Туысым едің, қызым едің? Жоқ, енді манипулятор. Олар манипуляторлар. Өзінің тауарын өткізу үшін сені алтынмен аптап, күміспен күптеп, айға да апарамын дейді. Құрбым-ау, жасың 24-ке келсе де әлі бала сияқтысың. Есеп шотқа ақша аудармай тұрып, алдымен мына бір видеоны көріп алшы, содан не істесең де оны істе. Иә, манипуляция жайлы біліміңіз таяз болса, онда оның құрығына оп-оңай түсіп қалуыңыз мүмкін. Сонда ақпараттық манипуляцияның қыр-сыры неде? Түсінікті болу үшін телефон арқылы жүретін манипуляцияны қарастырайық. Көбінесе бұл тәсілді қаржылық пирамидамен айналысатындар, менеджерлер және кәсіпкерлер қолданады. Олар тауарын өткізуде ең бірінші тұтынушының аты жөнін, қайда жұмыс істейтінін бәрін зерттеп алады. Сосын сыпайы түрде амандасып, жылы шырай танытады. Бұл ретте манипуляция аудио түрінде ғана жүзеге асатындықтан дауыс ырғағы, сөйлеу мәнері тыңдаушыға қатты әсер етеді. Егер тыңдаушы манипулятордың ұсынысын керек қылмай жатса, ол тұтынушының сеніміне барынша кіруге тырысады. Отбасылық жағдайын араласуы мүмкін, немесе жұмысындағы қиындықты мысал етіп, өзінде сонымен салыстыра бастайды. Былайша айтқанда жанашырлық танытқан болады. Содан кейін оған көмек ретінде ақырында өзінің тауарын жарнамалап, ақпарат бере түседі. Бұдан соң тыңдаушымен досындай сөйлесіп, тек сен үшін осындай жеңілдік жасаймын деген жанашырлық сөздер айтады. Және тездетіп, оның ақшасын есеп шотқа салуға барынша итермелейді. Бұдан соң тұтынушының амалы да қалмайды. Манипуляцияның екінші бір түрі визуалды әсер ету. Бұл ретте мимика, іс-қимыл және нақты ақпарат пайдаланылады. Көптеген криминалды кинолардан көріп жүрген шығарсыз. Қылмыскер деп танылған адамды түрмеден босату үшін оған адвокат келеді. Қылмыскер танымайтын беймәлім адам. Ол келе салысымен өзінің ойын оған тықпалай бастайды. Ал басты рөлдегі айыпталушы оны өзінің оғымен өзіне атады. Қалай? Адвокат айтқан нәрсені өзіне қайталап, бірақ күрделі терминдермен қиындатып айтады. Сосын тыңдаушы абдырап қалған соң өзінің пікірін білдіріп, өз жөнімен кете береді.
Бұл да манипуляцияның бір тәсілі. Мінекей біз манипуляцияның тәсілін көрсеттік. Манипулятордың айласын білу арқылы, ондай адамен сөйлескенде оның пиғылын бағамдаңыз. Сәйкесінше өзіңізді қауіпті жағдайдан сақтап қалаласыз. Я, енді ақшаңды жібере берсең болады. Жоқ, ешқашан. Мұндай алаяқтарға ақша салып жынды болдым ба? Бәсе менің құрбым ақылды сияқты еді, айтпесе бағаны осы қыз дипломын сатып алды ма деп ойлап қалды. Қойш. Шын айтамын.